Мен өмірге бейкүнә келген жан едім. Бірақ тағдырдың сынағы мекен, қара жерде көтере алмас күнәні арқалап жүрген пендеге айналған мүсәпірмін. Аудан орталығында тұратын шағын ғана отбасымыз бар еді. Әкем бір мекемеде бас есепші қызметін атқаратын. Жағдайымыз жаман еместін. Анам бар өмірін бізге арнап үйдің берекесін кіргізіп отыратын. Мен және жалғыз інім бар бақытымыз сол болатын. Не ішем, не киемін деген уайым болған жоқ. Қалағанымызды алып беріп, қолымызды ешқашан қысқан емес. Бәрі де бақытты, бәрі де тыныш еді. Бірақ ұядай болып отырған отбасымызды бір әйелдің сұмдығы бұзды. Ол жесір қалған анамның жан құрбысы еді. Әкем мен анамның ортасына түседі деп кім ойлаған? Үнемі анамның жанында жүретін, сыр бөлісетін. Бірақ ол сырттай сырласқанмен іштей бізге қас дұшпан екенін жасырып жүріпті. Аңғал анам оны кеш білді. Жалынып жүріп әкемнің қасына жұмысқа орналасты. Сол сәттен бастап шаңырағымыздың іргесі сөгіле бастады. Көрінгеннің көңілін аулап, қолынан келмейтін қулығы жоқ екен. Көп ұзамай әкемнің жүрегін улап құшағына кірді. Ол сұр жыландай сырғып кіріп, біздің берекемізді қашырды. Бақыттан бал бұл жайнаған анамды мұңға батырып, ауруға шалдықтырды. Әкемді тартып алып кеткен соң, бізге әкем мүлдем қарайламай кетті. Сол кеткеннен қайтып іздеп те соққан жоқ. Бір кезде қорғаным, арқа сүйірім деп жүрген әкеміз жат болып шыға келді. Ал біз жетімсіреп қалғандай болдық. Анасы бар, бірақ жүрегі қанжылап жүрген әйелдің қасында өскен бала бақытты бола ма? Анамның қатты қиналғаны әлі есімде. Бала болсам да бәрін сезіп түсінетін халде болдым. Көршіміз болатын. Зыпылдап қалған әйел еді. Үйге келген сайын: Гүлзия, мен бір мықты көріпкелді білемін. Қаншама мәселені шешіп жүрген әйел екен. Жақын арада барамын. Менімен еріп барсаң қайтеді. Мәселеңді шешіп берер а. Онсызда басы қатып күйзеліп жүрген анам келсе кетті. Сол көріпкел барлық мәселені шешіп беретіндей үміттеніп әлгі көрші әйелмен еріп кетті. Ол кезде інім екеуміз үйде қалдық. Бір сағаттай анам келмеді. Терезеден әлсін қарап қоямын. Есікті іліп алып, ініме де қарап отырған мені әлгі көріпкел әкемді қайтаратындай көрінді. Бала жүрегім әкем үйге оралса екен деп тіледі. Бірақ анамның алыстан сұлбасы көрінді. Қасында көрші әйел. Әкем жоқ. Жылағым келді, бірақ өзімді іштей жұбатып қоямын. Бәлкім әкем ертең келетін шығар. Көлікпен жете алмай таңертең келу керек деген үмітім әлі сөнбеді. Анам үнсіз үйге кірді де тамақ дайындауға кірісті. Мұрны пышылдап жылап жүргенін біліп тұрмын. Тамақ дайын болғанда өзі ішпей біздерге берді. Өйткені анау айтқандай азық-түлікте қалмаған. Ертеңіне әлгі көрші әйел тағы келді. Гүлзия, тыңдашымен тағы сұрастырып керемет бақсы таптым. Күйеуіңнің суретіне қарап дуасын қайтарады екен. Барасың ба, ертіп барайын деп анам айтқан әңгімесіне құлағымды тосып тыңдадым. Анам күрсініп: Жоқ, керек емес. Сол әйелдің күйеуі бола берсін. Күнәға батқым келмейді. Балаларымды асырап, өмір сүре беремін деп нақты шешімін айтты. Сондағы менің санамда қалғаны анамның құрбысы, әкемді дуалап алып, содан әкем біздерді тастап кетті деген ой мәңгі жатталып қалды. Көп ұзамай ата-әжем келді. Олар басқа қалада тұратын. Мақсаты біздерді өз қолына алу екен. Анама: Қаны біздікі, 2 баланы бізге берсең, өзің жассың. Басқа жанмен отбасы құрсаң, балаларды тастап кет. Біреудің есігінде жәутеңдеп өмір сүремес екен. Көзіміз тіріде екеуін ешкімге шоқытпай өсіреміз деп атам бар ойын жеткізді. Бірақ анам бұл ұсынысқа қарсы болды. Ата-әжем ешқандай ұрыс шығармай, анамды түсініп, біздерге қомақты ақша тастап кетті. Көп ұзамай анам жұмыс тауып, өз күшімен біздерді асырап бақты. Анам біздерді әрбір жазғы демалыста ата-әжеме апарып, олармен байланысты үзбеді. Сонда менің кішкентай жүрегім әкем осы жаққа келер деп күтетін едім. Бірақ әкем туған туыспенде байланысын үзген екен. Әжемнің туыстарына жылап: Ана сұр жылан, жесір қатын, ұлымды татарға долатқан. Дуасы қатты екен. Тіпті біздерді де көргісі келмейді деп айтқандарын естіп, ешкімге білдіртпей жылап алдым.
Арада жылдар өтті, мен бой жетіп мектеп бітірдім. Анамның қалтасына қарап, мемлекеттік тегін колледжге оқуға түстім. Сондағы оқуым кондитер. Ол жердегі студенттерде өзім секілді. Сол колледжге аяқ басқалы бір рет көрген жігітке есім кете ғашық болдым. Ол жігітті асханадан көрдім. Ұзын бойлы, ақ сары, көздері қой көзді, қоңыр, қастары қалың. Бірақ ол мені елемеді. Тіпті маған бұрылып та қарамады. Ал мен сол жігітті көру үшін үнемі сабақтан қалмай, әлгі жігітті көзімен іздеп әуре боламын. Түн батса ол жігітті қиялдап, жауапсыз махаббат дертіне шалдықтым. Группада шошаңдап, жыпылдап қалған қыз бар еді. Ол қызбен араласуға тура келді. Өйткені ол қыз әлгі жігітпен амансып жүргенін көріп қалғаным бар. Бірақ ол қызда сол жігітті өлердей жақсы көреді екен. Құрбы болдым, енді ол жігітке жақындаймын деп қателесіппін. Ол жігіт үшін өзгердім. Шашымды да қидым, бояндым, сәнді қысқа киім кисемде бәрібір маған мүлдем қарамады. Ал мен ызаға булығып, әкемнің көңілдесі секілді ең лас күнәға бардым. Әлгі құрбымның қасында үнсіз ғана жүріп, мен ғашық болған жігіттің фотосын ұрлап алдым. Жүрегім дүрсілдеп, алақаным терлеп кеткен. Ол қыз сумаңдап жүріп, әлгі жігіттің әр суретін, әр сәтін жинапты. Ал мен қызғаныш пен сағыныштың уына малынып, сол фотоны ұрлап алып, Дуахан жанды іздестіре бастадым. Өйткені менің ойымша, тек солай ғана ғашық болған жанды өзіме қайтара алам. Кезінде әкемді де дәл солай дуамен алып кетті емес пе? Сол сәт есіме түскен сайын жүрегім қанжылайтын. Мен де енді тағдырмен ойнауға бекіндім. Егер солай етсем, менің де бақытым оралар, мен де сүйіктімнің жанында болармын деп сендім. Бәлкім, менің де махаббатқа құқығым бар шығар деп өзімді ақтадым. Әкем секілді оның да артында әйелі де, баласы да жоқ еді ғой. Сол ой мені сабырға шақырғандай болды. Жинаған ақшамды қысып ұстап, қараңғы көшелерді аралап жүріп, Дуахан әйелді таптым. Оның көздері терең, сөзі жұмбақ еді. Мен суретті қолына беріп тұрып, мына жанды менің жүрегіме байлап берші дедім сыбырлап. Сөйтіп сол сәттен бастап тағдырымның бағытын өз қолыммен өзгерттім. Бірақ мен ол кезде бұл таңдаудың өзіме қаншалық ауыр соғарын әлі білмеген едім. Дуахан әйелдің үйі ескі, іші тұманға толдай қап-қараңғы еді. Түтіннің иісі мен шөптің ашы иісі тынысымды қысып, жүрегімді дүрсілдетті. Терезеден түскен әлсіз жарықта оның жүзі көрінді, әжім басқан, бірақ көзі жалынға толы. Балам, мұндай жолға жүрекке емес, ашуға ергендер түсет деді ол баяу ғана. Мен көзімді төмен салып, үнсіз қалдым. Жауап бере алмадым, өйткені менің жүрегім ашумен де, сағынышпен де уланған еді. Ойың анық па? Деді тағы да. Мен басымды изедім. Анық. Мен оны сүйемін. Дуахан ештеңе демеді. Тек шамның жарығы селк етті. Ол суретті алып, баяу дұға оқи бастады. Үнінде бір тылсым күш бар еді. Мен сол сәтте тізем дірілдеп, жүрегім ауырлап бара жатқанын сездім. Бір кезде әйелдің дауысы тереңдеп, көзі бір сәтке өңі өзгергендей болды. Бұл жігіттің жаны таза, бірақ сенің жолың қараңғы, қызым деді. Не айтқыңыз келеді? Дедім дірілдеп. Дуа біреуді өзіңе байлау емес, өз жаныңды сатумен тең. Сол сәтте жүрегіме бір мұзды қол тигендей болды. Бірақ мен тоқтай алмадым. Махаббат немесе мен соны махаббат деп ойладым, бәрінен күшті еді. Сөйтіп дуа жасалды. Шам сөніп, жел гуілдеді. Әлем бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Дуахан суретті отқа тастады, ал менің көзімнен жас емес, күйік секілді ыстық тамшы ақты. Бәрі орнына келеді деп өз-өзімді жұбаттым. Бірақ іштей бірдеңенің үзіліп кеткенін сездім. Бәлкім, менің өз жаным. Келесі күн. Бәрі бұрынғыдай сияқты еді. Бірақ менің ішімде бір ауыр сезім тұншықтырып тұрды. Түнде ұйықтай алмадым. Құлағыма әлдекімнің сыбырлаған дауысы естіліп, терезе түбінен салқын леп соқты. Жүрегім дүрсілдеп, өз-өзіме, бұл тек шашау шығар деп жұбаттым. Ал ертесінде ол жігіт мені көшеде кездестірді. Бұрын соңды ешқашан бұлай қарамаған көзқараспен қарады. Жымиып, жылы сөйлеп қасымда жүріп қалды. Жаным қуанышқа толып, дуа әсер етті. Дедім іштей.
Бірақ сол қуаныш ұзаққа созылмады. Күндер өте келе, оның құр сүлдері қалған шаршаңқы түрін көрдім, әр кездескен сайын жүдеп әлсізденіп бара жатты. Кейде ол маған қарап тұрып, білмеймін, сенен қорқам кейде деп ақырын сыбырлайтын. Сол сәтте денем тітіркеніп, бойымды үрей билейтін. Мен оны жақсы көрдім, бірақ ол күннен күнге өзгеріп бара жатты. Түнде ұйықтап жатқанда түсіме дуахан әйелдің жүзі кіріп, жаныңмен ойнадың, қызым деген сөзінен селт етіп оянамын. Түспен өң араласқан шақта мен айқайлап оянып, жүрегімді ұстап отыратын болдым. Бір күні ол жігіт кенеттен жоғалып кетті. Телефоны сөнді, әлеуметтік желілерден де із-түссіз өшіп қалды. Мен не істерімді білмедім. Көзіме жас алып дуаханға қайта бардым. Сен оны байлап емес, босатып жібердің, деді ол. Қалай? Жан еркіндігіне қол сұққан жан түбі өз сүйгенін емес, өз тағдырын жоғалтады. Сол сөзден кейін мен үнсіз қалдым. Кеудемде бір бос қуыс пайда болғандай. Махаббат деп бастаған жолым қарғысқа айналып кеткенін енді ғана түсіндім. Сол түні мен от жақтым. Қолымдағы оның соңғы суретін өртеп тұрып, кешір мені, дедім күбірлеп. Жел көтеріліп күлді аспанға ұшырды. Ал менің көзімнен аққан жаспен бірге жүрегімдегі ауыр дуа да кетіп бара жатқандай болды. Жаңбыр тоқтар емес. Күн артынан күн өтіп жатты, ал менің ішімдегі тыныштық орнына қорқыныш ұялады. Бір кезде мен естідім. Сол жігіт, мен ғашық болған жан ауыр дертке шалдыққан екен. Алғашында сенбедім. Жан ұшырып іздеп шықтым. Сұрастырсам, оны бір жындыханаға жатқызған дейді. Жүрегім зырқ ете қалды. Қолым дірілдеп, көзімнен жас өздігінен ақты. Бардым. Сұр қабырғалы, салқын иісті аурухана, ол жерге кіру үшін де ақша сұрайды екен. Туысы болмағаным үшін. Сүйген қызымын деп жалынып, жылап ақша беріп кірдім. Терезеден қарасам, ол отыр. Бір кезде мен сүйген жүзі енді күлкісіз, жанарсыз. Көздері бір нүктеге қадалып қалған. Мен кіріп барғанда, ол мені танымады. Сен келдің бе? Деді жай ғана, балаша. Даусында бұрынғы жылылық жоқ, тек бос үн қалды. Мен оның алдына тізерлеп отырдым. Жылап қолынан ұстай бердім. Ол болса жай ғана күліп, менің алақанымды сипат. Біреу менің түсімді ұрлап кетті, мен енді ештеңе сезбеймін, деді күбірлеп. Сол сәтте мен түсіндім. Бұл менің жасаған ісімнің өтеуі. Мен махаббатты дуаға айналдырдым. Сол үшін оның жанын отқа салдым. Мен тек сүйгім келді, бірақ мен оны жойдым. Сол сәттен кейін мен оны қайта көрмедім. Айтуларынша бірнеше аптадан соң ол мүлде үнсіз қалыпты. Тек терезеге қарап, ол келеді деп сыбырлап отырады екен. Ал мен әр таң сайын оянып, соның есімін еске аламын. Жанымды тырнаған өкініш ешқашан кетпейді. Сол бір дуа менің өмірімнің қарғысына айналды. Махаббат деп басталған сезім ақыры ессіздікке жеткізді. Енді мен жалғызбын. Жаным бос. Ал әр жел соққан сайын менің құлағыма оның даусы келеді. Сен менің түсімді ұрлап алдың. Иә, мен ұрладым. Бірақ оны қайтара алмадым. Соңы